Сәлем достар, бүгін сіздермен осындай өте дәмді, жұп-жұмсақ булочкидің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны өткізіп алмай, соңына дейін қарап шығыңыз. Ең алдымен жұмыртқаның ағуызына шекерімізді және кішкене тұзымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Үстіне жылы сүтімізді құямыз және 1,5 шай қасық ашытқымызды саламыз. Барлығын жақсылап араластырып, ұнымызды қосып, қамыр илейміз. Қамырымызды илеп болған соң, бөлме температурасындағы жұмсақ сары майымызды үстіне салып, қайтадан қамырымызды илеп шығамыз. Иленген қамырымызды пищевой пленкамен орап, бөлме температурасында 2 немесе 1,5 сағатқа көтерілгенше қалдырамыз. Қамырымыз көтерілген соң, әр булочканың салмағын осылай 80 граммнан бөліп, бетін қайтадан жауып отырамыз. Шетінен осылай бір қамырдан алып қолданып отырамыз. Жайғаннан кейін арасына салмасын саламыз. Мен вареный сгущенка салдым. Осындай сгущенка салған кезде сыртқа шығып кетпес үшін қатты жақсылап басу керек. Булочкаларымыз осылай дайын болғаннан кейін бетін жауып, тағы да 20 минут немесе жарты сағатқа көтерілгенше қалдырамыз. Көтерілген соң бетіне жұмыртқаның сарысы мен сүтті араластырып жағып шығамыз. Қызып тұрған пеште 180-200 градуста 30 минут 35 минут аралығында пісіріп аламыз. Міне біздің булочкаларымыз қызарып, әп-әдемі болып пісіп шықты. Дәмі енді шаймен жесеңіздер өте керемет. Жасап көріңіздер. Егер де менің каналым ұнап жатса, подписка батырмасын басып, тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сіздермен алда өте дәмді, оңай жасалатын рецепттермен бөлісетін боламын.